Аса рахымды мирымды Алланың атымен бастаймыз. Пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи уассаламның оның отбасына, сахабаларына игілігі сәлемі болсын. Бүгінгі эфиріміздің тақырыбы шынайы ниет. Ниет дегеніміз не, ниет қандай болу керек деген тақырыптарды ашатын боламыз. Күнделікті әр амалымызға ниетке көп мән беруіміз керекпіз. Қандай амал жасаған кезде де көп ниетке мән беруімізге қажетпіз. Жалпы ниет дегеніміз не? Ниет дегеніміз ол адамның жоспарлаған бір ісін атқару үшін ойында шешім қабылдауы. Әр ісіміздің, әр құлшылықтың ниетіміз жай ғана ниет болмау керек. Ықыласты шынайы ниет болу керек. Ықыласты ниет дегеніміз не? Ықыласты ниет дегеніміз ол ойға ниетімізге басқа нәрсені араластырмау деген. Ниет әртүрлі іс әрекеттерде маңызды рөл ойнайды. Аллах әмір еткен құлшылықтарда да ең басында әмір еткен ол ниет. Намаз болсын, ораза болсын, қандай да бір құлшылықта ең басында атқаратын ол ниет. Намаздың 12 парызының біреуі ол ниет. Ораза ұстаған кезде сәресіне біз жай ғана тамақ ішу үшін емес, ниет үшін тұрамыз. Қажылық, умра жасаған кезінің ең бірінші шарты ол да ниет. Жай ғана ауызбен айту ниет емес, жүрекпен айту ниет. Біз қажылыққа, не умраға барған кезде ел көремін, жер көремін, сауда жасаймын деген ниет ол дұрыс емес ниет. Мен Алланың әмір еткен жеріне барып, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам жүрген жерінде жүріп, қара тасты сүйем деген ниетпен жүрген әрбір қадамымызға біз тек қана жай ғана құлшылықты жасамаймыз, әрбір қадамымызға бізге сауап жазылатын болады. Намазда да дәл солай. Кейде намазды біз уақыт кірген кезде автоматтық түрде оқимыз, бірақ ол дұрыс емес. Шынайы ниетпен, ықыласпен оқылған ниет әрбір сөзімізге, әрбір амалымызға бізге сауап жазылатын болады. Алланың рахым сифатымен бізге әрбір ісімізге сауап жазылатын болады. Пайғамбарымыздың бір хадисінде былай дейді. Тозаққа ең бірінші кіретін үш адам. Ол кім деп сұраған кезде, біреуі біріншісі бай адам. Аллах тағала сұраған кезде, сеған байлық бердім, сен оны қай жерге жараттың деген кезде, о Аллам, мен оны медресе салдым, мешіт салдым, аурухана салдым, адамдарға көмектесетін ғимараттар салдым деген екен. Сонда Аллах тағала айтқан екен, сен оны мен үшін жасамадым дейді, сен оны тек қана бір мәртебеге ие болу үшін жасадың. Артынан, о, мынау кісі жомарт кісі екен деген ниетпен жасадың. Ол жасағаны дұрыс емес деп тозаққа апарады. Екіншісі, ол батыр адам. Аллах тағала оған бір қабілет беріп, күш, қуат, денсаулық берген. Ол адам елін, жерін қорғаған, әлсіз адамдарды да қорғаған. Бірақ Аллах тағала сұраған кезде, ол солай жауап береді. Бірақ Аллах тағала оны жанатқа емес тозаққа апарады. Неге деген кезде сен оны бәрін жасаған жақсы, бірақ о бастан ниетін дұрыс болмады дейді. Ниетін мен үшін емес, ниетін адамдардың бір ризалығын алу үшін, мәртебеге ие болу үшін, осы адамның күші көп деген ниетпен алатын амалдар жасадың дейді. О бастан ниеті дұрыс емес болды. Үшінші адам ол ғалым адам, Құран жаттаған қари адам. Ол адам сұраған кезде Аллах тағала мен саған қандай қабілет бердім, уағыз айтатын, Құран жаттайтын қабілет бердім дейді. Сонда Аллах тағала оны жанатқа емес тозаққа апарады. Ол кісі неге деген сұраққа Аллах тағала былай жауап береді. Сен әрбір жасаған уағызын, Құраның мен үшін болмады. Бір мәртебеге ие боламын деген ниетпен болды. Және де қари атанатын ниетпен болды. Және де мына кісінің дауысы керемет екен, уағызы жақсы екен, мықты екен деген мәртебеге мақтаныш алатын ниетін осы болды дейді. Сонда ол кісі де тозаққа барады. Былай қараған кезде үшеуінің де амалдары, қайырымдылық, Алланың жолында жасаған амалдар болып есептеледі. Бірақ біреуі де о бастан ниеті дұрыс емес болды. Ниеті шынайы емес және де ықыласты болмады. Мүминдердің әмірі Абу Хафс ибн Омар ибн Аль-Хаттаб былай дейді.
Алланың Алла елшісінен былай естідім. Шын мәнінде амалдар тек қана ниетке байланысты. Және расында әрбір кісіге ниет еткені тиесілі. Бұл хадис исламның негізінде болады. Осы хадис жайлы ғұламалар өте көп сөз айтқан. Абу Дауд былай дейді. Ниет исламның тең жартысы құрайды дейді. Абу Убайд хадистердің ішінде ең әмбебап, бұдан маңызы және пайдасы хадисі жоқ деген екен. Шынымен де, ислам діні болсын, адамгершілік жағынан қарасақ та, ниет ол бәрінің асылы болады. Асылында қандай ниет болады, сондай сауапқа біз ие боламыз. Қандай басынан ниет болды, бізде жаман болсын, жақсы болсын, ерте ме кеш пе Аллах тағала бізге сол ниетке қарай береді. Қарапайым тілмен айтқан кезде оны мақсат деуге де болады. Психология жағында да ондай нәрсе бар. Мақсатқа қандай мақсат қоясың, сондай мақсатқа жетесің деген. Оны шариғат тұрғынан қарағанда ниетпен салыстырсақ болады. Ол бастан қандай ниет болды, соңында да сондай ниетке, сондай амалға біз ие боламыз. Бұл тақырып тек қана құлшылыққа тиесілі емес. Бұл тақырып күнделікті біздің амалдарымызға да тиесілі. Мысалы, жаңа киім алатын болсақ, қандай ниетпен алдық? Жаңа модель шықты ғой, мен алайын деп, ол дұрыс емес, ол исрафпен тең болады. Ал Аллах тағала ислам дініндегі мұсылмандар көркем киіммен, таза әдемі киіммен деген ниетпен жүретін болсақ, алатын болсақ, ол да бізге бір сауап болады. Жұмыс жасаған кезде де, ой, мен әйелім үйде сөз айтады, анам үйде сөз айтады деген ниетпен айтқан, жасаған жұмысымыз дұрыс емес. Аллах тағала аманат етіп маған анамды, отбасымды берді. Олардың денсаулықтары мен үшін де аманат деген ниетпен жасаған жұмысымыз бір құлшылық болып есептелетін болады. Және де әрбір жасаған біздің амалымыз, құлшылығымыз тек қана жүрегімізден шығуы керек. Тілмен дауыстап айтқан ол шарт емес, ең бастысы жүректен шығуы абзал. Ал енді әйел адамға келетін болсақ, әйел адам күйеуіне мойын ұсынуды Алла ризалығы үшін жасау керек әрбір істі. Қарапайым тамақты дайындауды айтсақ, ай қазір күйеуім жұмыстан келеді, шаршап келеді, сөз айтады деген ниетпен берген тамақ берекесіз тамақ болады. Аллах тағала қосқан жарым, менің жан жарым, жаннатым деп тамақ берген, тамақ дайындаған тамағымыз біріншіден береке болып, және де Алланың ризалығында содан кейін күйеуіміздің ризалығын алатын боламыз. Күйеулеріміз сыртқа шықпаңдар, үйде отырыңдар деген десек, біз үйде оларды тыңдап үйде отыратын боламыз. Иә, бір сауапқа ие боламыз. Ал пайғамбарларымыз мойын ұсындар деген ниетпен, күйеулерімізді тыңдау керек деген ниетпен отыратын болсақ, ерекше басқа сауап алатын боламыз. Шынымен де, әрбір ниетіміз, әрбір жасаған амалдарымыз жай ғана емес, ықыластығына қарайтын болады. Ниетпен жасалған амалдар ниет боп есептеледі. Ал ниетпен, жақсы ниетпен, шынайы ниетпен жасалған амалдар құлшылық болып есептелетін болады. Мысалы айтатын болсақ, тахаджуд намазына жатарда мен тахаджуд намазына тұруға ниеттенемін деген ниетпен ұйықтап қалсақ, Аллах тағала ниетімізді қабыл етеді. Ал ниеттеніп, құрбан етіп түсімізді тұрып, дәретімізді алып, намазымызды шынайы жылап тұрып намазымызды оқысақ, Аллах тағала бізге ниетімізді қабыл етеді. Әрбір рекағатымызға, әрбір амалымызға көптеген жазы сауап, ерекше сауап жазатын болады. Сонда біз әрбір жасаған амалдарымыз, жасаған құлшылықтарымыз ләзатпен жасайтын боламыз. Жасағаннан кейін біз денеміз, жан дүниеміз рахаттанып, гармонияға келіп, ләзатын алатын болады. Нағыз ниет ол ықылас, ал ықылас, нағыз ықылас ол ниет. Адамның ниеті түзу болса, және оның ниеті ықыласпен жасалатын болса, ол адам гармонияға, жан дүниесі гармонияға келіп, өз-өзіне келетін болады. Алла ризалығы үшін жасаған амалдарымыз міндетті түрде сауап болып, қабыл болсын иншаллах.